Армысыздар, бүгін IQ Star бағдарламасында ереже шекпе-жектен әлем чемпионы, кино актері Дәулет Өсербай. Және де менің қарсыласым Бектұрсын Сырым, жастар арасында әлем чемпионы, панкратионнан мастер спорта, және де намыстыда ойындарының ойыншысы. Мектеп бітіргеніңізге неше жыл болды? 7. 7 жыл болды. Қалай оқыдыңыз? Нормально. Қатты деп айта алмаймын. Болады, өзіме болады, өзіме жетеді. Жеткілікті білім алдым. 9-ға дейін 5-пен оқыдым, 9-дан кейін 1-4 алып қалдым. Қай пәндерден қиналдыңыздар? География, физика, химия, орыс тіл, тарихты бәрін айтып тұрасыз. Географиядан мамам берген сабақ. Сыныпта мама деп айтып жібересіңдер, қиналып кететін. Мен көбіне физика, химиядан қиналатын. Мектеп білімі жадыңызда қалды деп ойлайсыз ба? Иә, қалды. Қала қоймады. Ну, қалды, иә. Қазір көреміз ғой болашақта сұрақтарға қарай. ОБТ тапсырдыңыз ба? Иә. Иә, ОБТ тапсырдым. Неше балл алдыңыз? 91, 85. Болды, көрінбей қалды. Таза өз еңбегім. Бірінші бөлім. Мектеп және мен. Бұл айналымда өнер иесінің мектеп қабырғасында алған білімі тексеріледі. Сұраққа жауап бере алмаған қонақ өзі туралы тың дерекпен бөліседі. Алты санының квадраты қанша? 36. 36. ОБТ-ға кірер кезде бір қызбен ақылдасқанбыз. Ол қыз айтты маған математикадан көмектесем деді. Мен айтып қоямын ғой, давай мен саған тарихтан көмектесем дедім. Давай деп кіріп келісіп ішіне кіріп. ОБТ басталып кетті жанымда отырған қызға. Е, давай математикадан көмектесіп жүрсің. Отыршы орныңа өзіңмен жай-жай деп айғайлап жүрген бар. Өзіңе ақтап кетті. Жайы бар, иә. Ақтап кетті, сыртта келіскенбіз ғой. Давай, давай көмектесем деп. Көңілім қалды. Қазақ хандығы қай жылы құрылды? 65, 66. 1400. 65, 66. Йо, тарих хатта оқысың ғой. Е, айттым жаңағы зат тарихта. Тамақты қатты жасаймын негізі. Өйткені үйде екі ағам бар болатын. Үйдің кенжесімін де мен. Жұмыстан келсе де, сабақтан келсе де, әйтеуір спорттан шаршап келсең үйге әйтеуір тамақ сатып қояды. Ұлыбританияның астанасы қай қала? Вашингтон. Вашингтон деп жауап беруге жауап бересіз. Дұрыс емес. Түсіндіңіз ба? Ұлыбританияның астанасы Британия. Лондон. Бір күні жаңағы киноға түсіп жүріп, спорттан жетістіктерге жетіп жүріп, бір күні сол қыз жаңағы инстаграмнан жазады ғой маған сәлем Дәулет деп жаңағы ОБТ-ға лақтырып кеткен қыз. Кетші деп блок қойып тастағансың ғой. Сол факт болған. Алтын белгі ма бірдеңе егер екен да ол. Сатып кетті дейсің ғой. Сол кейін жаңағы өзі бір жерде жұмыс істейді екен да соны жазды маған сәлем Дәулет қалайсың есіңде ма деп кетші дедім де блокқа тартып тастады. Қарлығаш би деп қазақтың қай биін атаған? Төле би. Т деп айтқызбадым да ғой. Мынандай қызық болған. Енді біз төбелеске жарысқа шығамыз ғой постоянно. Содан қорыққаннан қайта қайта ұйқың келіп жаңағындай өзің ұйықтап қалғың келеді, бірақ қорқып атыңды атаған сайын есің шығады. Қорқып отырып ұйықтап қалыппын бір кезде. Ұйықтап әдейі оянбай қойдым да мені өткізіп жіберді. Келесі жоқ деп есептеп жүрді. Негізі өзім қорқып шықпай қойған кезім болған сондай. Ең алғашын сол. Ең алғаш шығып жүрген кездер ғой сол. Менде. Ата бабаң есіңе түсіп қиын болды. Мандраж болады ғой бәрін, иә? Басқа лақтайсың ғой емес. Жер бетіндегі ең терең көлді атаңыз. Марияна шұңғымасы ма? Терең көл. Алдында өлшеп өттік қой кездесіне ма? Түсіп па? Терең көл... Ол қазір тартылып қалды. Ол терең ол есептелмейді деген. Арал дейді. Байкал. Кішкентай кезімде бір ағамыз екеміз, мамам бір қонаққа кетті, ағамыз екеміз ойнап жүрдік та бір кезде ағам айтты. Давай сандықтың ішіне түсіп көрейік, не қызық болады деген. Ну давай түсіп түсейік дедім. А жоқ, мен давай деген жоқ, қой, братан, қойсай деп. Кішкентай болғанда сол. Сен түстік ақыры сандықтың ішіне, сөйтіп күрчек бүйтіп тұрған өзі советский киімдер андай жабылып болады ғой сыртынан. Үстінде жүк тұрған. И ішіне түскен кезде күрчек бүйтіп жабылып құбыланып болады ғой сандықтың ішінде. Қалғанын келесі бақта айтып беремін қазір. Не болған адам сиятын не деген сандық ол. Сөйтіп жаңағы іште қалып кеткенбіз сандықтың ішінде. Қазір сұрақ қойыңыз, мен жауап бере алмай қаламын, сосын ары қарай жалғастырып айтып беремін. Менделеев кестесінде күміс қалай белгіленген? С деп. Жоқ. Ау. КЛ деп. С. Төрт көмен ақша өткен кестеген. М болып белгіленбей ма? АЛ. Факт айтайықшы екеумізде. Содан жаңағы сандықтан. Сандығын басшы басқасын айтайық.
жаңағы ауа жоқ екен да ішінде ауа болмайды екен ғой ағашпен тұншығып ішінде бір ауа жетпейді екенбіз деп маған ағам екеуміз содан бір кез ақыры мынандай тесік тауып алдық біз сол тесікке деп демалып жаттық ішінде жарты сағаттай жарты сағат деп тұрмын ғой біраз жаттық содан терезені тақылдатып мамам келіп қалды как раз мамам іздеп бүйтіп барып тауып алып сондай бір қызық болған менде де болған сондай бір оқиға мынандай үйдегілер асарти деген болады ғой қонаққа апаратында сонда әкеліп қойып қояды мынаны жемеңдер қонаққа апарамыз деп айтады да үйдегілер сосын ана сыртында салафан қаптап тұрады ғой артын ашатынбыз да ішінен бес алтауын алып қайтып шкафта қойып қоямыз оны алады да қонаққа апарады сөйтіп бір күні өзіміз туысқанымыз үйге апарып сол кезде ашып ішінде шақты он екі тау болатын ұят болған сөйтіп үй ішімізден бірақ мақалды жалғастырыңыз малым жанымның садақасы жаным арымның садақасы кім айтты ақырын жүріп анықпас еңбегін кетпес далаға ұстаздық қылған жалықпас үйретуден балаға кімнің өлеңінен үзінді абай құнанбаев дұрыс айтады ұбт да сен шпор қолданғансың ұбт да короче мен сотқалып тұрамын қазақтың шоколадының неме деуші еді фольгасына орап орап мына жерге салып қоямын ғой вот ақырын ала берейін десем ана сол түсіп кеткен барып со тық деп жерге қарай бүйтіп былайынан ұсталдың ба каржан келесінеде айтып беремін интрига де сол жаңағы алып қойды сен сатқында ескертуші зат та соңғы рет болсын деп сөйтіп 85 балл алдым айтып саған неткен еді 97 алар едім күнге ең жақын орналасқан планетаны атаңыз юпитер марс сатурн уран Уран деген Марс Юпитер Меркурий емай менде мынандай оқиға болған қытайға жарысқа барамыз төбелеске шығайық деп қарсыласым қытайдікі сосын бірінші мені шақырды қазақстаннан деп сетканың ішіне кіріп бүйтіп айналып өзімше үйреніп жүрмін ғой аттар сияқты шауып ішінде жүгіріп денемді үйретейін деп анда арқама сеткаға тақалып арқамды кішкене үйретіп алайын десем тура сеткенің есігіне барып мына есік ашық тұр екен да арқамды тақалып қалсам ана артқа сыртқа бір ақ құлайын да жібереді алдына түсем ғой бойы басталмай жатыр есік жабылмай қалды ма есік жабылмай қалған ғой сол бойға шықпай жатып тұрамын алып қойғансың жарғақ құлағы жастыққа тимеу тіркесі қандай мағынаны білдіреді босамады еңбек ету керек тоқтамай бос болмай қолы тимеді деген сияқты ғой еңбек ету керек деген сияқты ғой еңбектің қатысы еңбек етсең ерінбей тоядыға жарғақ құлағың жастыққа тимей тынымсыз жүрсің ғой деген сияқты нәрселер болады иә дұрыс айтып жатыр сен не иә иә дейсің ба факт орындайсың ғой аэропортта қандай аэропортта тамақ жеп қойғаным салмақ біз короче россияға жарысқа кетіп бара жатырмық салмағым 75 килограмм болды 61 килограмм болды қуалау керек болды россияға чемпионат мирға сосын қуаладым неде қазақстанда қуалап 63 килограмм болды 2 килограмм жолда түсіре саламын деген ой болды да қарным ашып кеткен негізі бізде көп диета ұстаймыз ғой бізде и көп жемейміз содан бір кезде самолетте қарным ашты ұшып келатырық мен ұйықтап жатыр сырымның тамағын алып келді бұл жеген жоқ мен өзім салмағым асып тұр ғой негізі мен жемей қойдым мен өзімдікін жай жеп қойдым ақырын ештеңке алмайды деп бір кезде қара нан тұр екен да ақырын алып жей бастағансың ғой нанды бәрін полный жеп бургер ғой бургер колбасасын алды жоқ басында бүйтіп колбасасын жедім ол ештеңке қоспайды ғой деп бүйтейін дейді істедім сосын маған қарады мен өтірік ұйықтап жатырмын негізі біліп жатырмын да мен жеп жатқанын қайтадан істедім маған қарап қояды қайтадан ақырып жедім ғой деп помидорын алып жедім бір кезде сырын алып жедім бір кезде так мясо тықты ғой сөйтіп барып салмағымды өлшесем 66 килограмм болып тұр ғой бір қиналғанмын сол салмақ қалады ревизор шығармасының авторы кім мен бұл кезде сабаққа қатыспағанмын жарыста болғанмын көбіне лев толстой пушкин максим горький білмейміз жоқ білмейді екен бұл жерден қай сыныпқа келген бұл ой ол кезде біз бір ауылданбыз ғой аяқта ауылда орысша білу деген масқара ғой мен орыс тілінде көп қатыспайтынмын өйткені бізде орыс тілінің апайымыз қазақша сөйлейді бізде мынандай болды екеуміз факт бірге айтып жібергенсің ба сырым екеуміз бұрын күрескенбіз сырым еркін күреспен мен грек римен содан бір қазақстанға іріктеу болды сол жарыста біздің салмақта бір арық келген бір бала болды да ілмей қалған мынандай и сонымен сырым күресетін болды да сол баламен мен айттым оған сырым анау ілмей қалған бірдеңе шықты бір әдемі бір бросок жасашы баспен қадашы ананы деймін ғой сырым шығады да нөл болып ұтыласың иә алтыда нөл болып ұтыламын мен болған шағымда ой мешоксың ғой сен мешок бір ілмей қалған баланы ұтылып деп оған ұрысып жүрмін ғой мен қазір қара видеоға түсіріп ал деймін ғой мен бұған менің шығамды айналып тұрып жамбастап тұрмын ғой сөйтіп содан кейін соперникті менсіну деген содан басталды бізде
Қазақстан чемпионы екенін білмедік біз. Ол неге қарамайды екенін сол жерде білдік. Күшке қарамайды екен. Адам ол күш атасын танымайды дейді ғой. Вот сол кезде. Білімге қарайды екен. Иә, техникаға жаңағы. Екінші бөлім. Менің таным көкжиегім. Бұл бөлімде жұлдыздардың таным көкжиегін анықтайтын боламыз. Сондай-ақ музыкалық білімдерінде бағамдаймыз. Жауап бере алмаған қонақ топтың соққысына түседі. Тәж Махал кесенесі қай елде орналасқан? Неде? Египет. Арабияда. Арабия, Египет, Арабия. Мысырда. Неде? Өзбекстанда ғой. А, дұрыс жауап беріп қойсын деді. Ол негізінде әлі күнге дейін таба алмай жатыр деп. Сондықтан оның қай жерге, қай елді мемлекет деген әлі нақты деректер жоқ. Бол-бол бірет тастай деді. Ежелгі грек мифологиясындағы сұлулықтың құдайы. Сақ дегендер емес, тоқтаңыз, баспаңызшы, айтамын. Афина. Да, да, масло. Я сайт со стороны масла берёмся. Я. Пока, и не, и не, остань, блин. На, пока. Вот, блин. Чама не кидаю. Мерседес автогөлігінің атауы қайдан шыққан? Ол ана үш эмблемасы аспанда, жерде, суда біздікі деген сияқты. Или аспанда да, жерде, суда да жүреді деген сияқты. Адамның аты болған негізінде Мерседес деген сияқты. Сол кісіге орай неткен. Мерседес деген үлкен кісі болған. Мен жауап бердім. Дұрыс қой. Иә, адам. Иә, мен жауап бердім. Мен жауап бердім де. Болды. Не? Жаман ойлады екен. Әлемдегі ең қымбат бренд қалай аталады? Әлемдегі ең қымбат бренд ол Apple. Болды. Сегіз болды ғой. Премьер музыканттарының әніндегі мына жолдар қалай жалғасады? Нам любые. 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 Это хрестен. Нам любые. Білмейді екен. Бұра беріңіз базар жоқ. Нам любые. Ой, ой, ой. Мультфильм бар еді ғой. Иә, иә, иә. Леонардо да Винчи қай ғасырда өмір сүрді? Моно Лизаның несін саған ғой? Мен портретін саған Леонардо да Винчи деген 18-ші ғасырда өмір сүрген емес. Бірақ ғасырды айтамыз ғой, иә? 19-ші ғасырда өмір сүрген ол кісі. Деп айтпаған негізі директор. 15. 20-шы. 25-шы деп. Жоқ, 15. 15-ші ғасырларда. Қырғызстанның туында не бейнеленген? Нандай дөңгелек, жұлдызша, сары түстес, күмбез. Қызыл? Күн? Күмбез. Күн ғой күн. Андай, не, киіз үйдің күмбезі, күн. Қыздарда киіз үй болмаған. Шаңырақ. Шаңырақ қой, мен айтып отқаным сол ғой. Кеше соны көріп отыр едім мен. Жасыл адамды көрген жағдайда не істеу керек? Жасыл адамды көрген жағдайда сарғайып кету керек. Қашу керек. Жүгіру керек. Неге десеңіздер, жанынан өтіп кету керек. Өтіп кету керек, иә. Тоқтамай ұрып қойғанда көріп алып не істейсің оны жасыл адамды? Өтіп кетесің. Иә. Дұрыс айтады. Жасыл адамды көрген кезде амандасу керек. Білу керек. Секіріп шығып кету керек столдың үстіне. Орда. Орда. Қан қысымын өлшеу құралы қалай аталады? Динаметр, тонометр, тахометр. Тонометр, тонометр. Мен айттым ғой. Тахометр деген машина емес ғой. Канаданың туында қай ағаштың жапырағы бейнеленген? Бамбук. Пальма. Анау дәу ағаш бар ғой әлемдегі. Соны белгілеген. Бауа. Буа деген. Секвойя. Не ғой? Емен. Бастыңшы, но тебе аузын деген айтып отырмыз. Емен. Көріп отыр. Ай, болсын. Бұны что-то мұшылып көтті бар. Мен білмеймін. Үшінші бөлім. Мен әріптестерім жайлы не білемін? Бұл айналымда отандық шоу-бизнеске қатысты қызықты сұрақтар қойылады. Шешімін таппаған жағдайда жеке басына қатысты сауалға жауап беруге тура келеді. Алматы ең алғашқы махаббатым әнінің орындаушысы қай жылғы? Ой, 92 ғой? Төреғали. Төреғали айтты ма? Алматы ең алғашқы деген өлең ғой? Махаббатым. Алғашқы тапқан табысыңыз қанша? Ашки саттың сен. Ашки сатқан мен. Орыстар кесе, тысячи деп қояды. Тысячи деп ар жағы жоқ па? Тысячи дейсің ары қарай жоқ па? Тысячи подождите дейсің әбеді. Вот деген сияқты. Қасына тұрғызып қояды. Өтір клиент болады, өтір клиент бол дейді ма маған?
тоғызыншы класс оқып жүргенде осы жақта каникулға жіберді ғой шайлық. Алам қайтып қоямын, айналып келемін, қайтып келемін өтіріктен. Иә, сондай болған. Сондай болған деп қой, мың так. Сол кезде бір нормально табатын мен. Нормально 200 теңге. 10 мың теңгедей примерно. Сказ о розовом зайце фильмнің режиссері кім? Ой, кім о? Нұртас Адамбаев. Ой, жоқ. Кім анау? Қазақ аруына бүйтіп не істеп отырады? Ануар Нұрпейісов деген емес пе? Сол ойнады бірақ ода, иә? Тоқпас, иә, аузың бір не жүретін. Қалай, иә? Білмеймін мен. Білмейміз. Махаббат үшін қандай батыл қадам жасадыңыз? Сен айтшы махаббат жайлы. Жырлашы таңдыпанға. Махаббат үшін не істемедік бірақ біз. Отқа да түстік, суға да түстік. Бір анандай бір махаббатсыз өмір болды. Анандай бір нететіндей не болды? Тамақ ішпей бөлмеде бір апта аю құшақтап жатып қалған кезім болған. Болған да. Қиын болған. Ауырған болады. Көл беріп бір қызға 2 ай бойы алдап мені оңбаған. Жасында айтсам жылағым келеді. Сол мектепте оқып жүрген кезде хат жазатынын айтып бір алғашқы махаббат болды ғой. Сәлем деп. Алғашқы махаббат па еді? Жалпы махаббат үшін. Соны хатты біреуден беріп жібермей, ол кезде кішкентайымыз оны беріп жіберіп сондай еді ғой, өзім апарып берген. Мә, оқы деп. Ішінде не жазылған десе, мен сені сүйемін деп жазылған жазу бар деп айтып кеткен соң ғой, жаңа беріп. Оны бермей қоймай ма, былай айтасың ғой. Мистериес тобының неге үндемедің деп аталатын бейнебаянына қай актерлер түсті? Неге үндемедің, айтшы себебін деген иә? Көздеріңдегі неге? А, Жандос Айбасов. Мұздай болып. Мақпал Садуақ, Мақпал. Ой, кім? Мақпал Исабекова. Жандос танимын, қалғанын білмейді. Сіз жиі қолданатын паразит сөз. Йо-майо. Қолдар десе. 2006 жылы жарық көрген Көшпенділер фильмінде Қалдан Серен сомдаған актер кім? Ол не ғой? Шетелден келген. Троя киносында ойнаған. Көз сығырайып қалған кісі еді ғой. Жасында артына өріп алған. Сен шатастырып отырсың ғой. Білмейміз, айтыңызшы. Достан Жолдас. Достан Жолдас. Не де Құнанбайды ойнады ғой, тоже. Соңғы рет қашан және кімге комплимент айттыңыз? Дәулет кеткім жаңамын. Жоғасының алды сырымға айтқан ба осылай дейді? Мен бұған айттым. Не сол жарай? Мен түріктің сериалында Юсіп Мералы сияқты пальто киіп ағасың. Рекетер фильмінің екінші бөлімінде басты рөлді сомдаған актерлер кімдер? Аян. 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 Аян Өтепберген. Басты рөлді сомдаған. Кім ғой? Аян ойнады, сосын ана кім бұл? Астанада бойы ұзын жігіт. Дастен ба, Дастан ба? Шәкір Байқов па сондай? Әділ Ахметов. Әділ ойнаған жоқ. Кім? Саянды өз ойнады, Саян боп, Аян Өтепберген інісі болды. Жаңа Дастен деген соның ағасы ма, сондай болды ғой, сол үшеуі. Қыздың рөлін... Әсел Садуақа. Гүлназ Жоланова. А, жоқ, анау. Актриса қыз ойнады ғой, иә? Қазір. Актриса қыз ойнады. Екін көрмеппін. Көрем, бүгін барып көрем, айтам. Айта мен болды. Қыздар жайлы просто көп білмейміз. Қандай ұнамсыз қылығыңыздан арылғыңыз келеді? Орысша чөтке сөйлегім келеді. Кейде бір. Кетісі деген сияқты нетіп қаламын да мен. Орысша сөйлеймін бірақ түсінемін, бірақ сонда кейде бір жеткізе алмайсың ба? Акцент қандай болады ғой деп, сондай акценттер болады ғой, сол кезде соны түзегім келеді. Тұрар есімді әнші Табамын қалай деп аталатын әнін қай вайнер жігітпен бірлесе орындады? Чека вайнер. Табамын қалай? Ратбек. Жоқ. Ефрейм. Жоқ. Әнді айта аласыз ба? Тұрар деген ана кім ғой, а Тұрар деген ана біреу. Ертегі емес деген айтатын жігіт па? А кіммен бірге түсірді ғой? Қадырбаев. Жансерік. Иә. Өткендер. Иә, иә, сонымен бірге иә, иә, дұрыс қой. Өткенде Ағарыс деген досым болатын еді да, сонан кітабын алыпты да, Қадырбаев деп, сол кезде жаттап алдым дейсің, қалқапты. Соңғы рет қашан және не үшін жыладыңыз? Тамақ жасайсың ғой, пияз турайсың, жылайсың. Неге былай қашан жыладың? Қызын бір рет жылаған дейді. Иә, жаңағы аю құшақтап айттым ғой, жаңағы қызын тастап кетіп аю құшақтап жаттым бір апта бөлмеде. Сырым негізінде анандай ғой. Анандай деп қойсайшы. Жүрекпен анандай да. Жүрекпен қабылдап қаламын. Жігітші. Сондай өлеңді қояды. Күттім, күттім. Инстаграмға салады сосын. Жылаған мен. Анандай болады да, анандай. Айтайыншы. Отырып тұрасың да, шамаң жетіп тұр, бәрі жетіп тұр. Сенен дәрежесі төмен екенін білесің. Бірақ бір случайный ударға түсіп қаласың, болмаса случайный болевойға түсіп қаласың да. Сол кезде анау жақта қиындықтың бәрі сол бір моментте жоқ болып кеткен кезде бүкіл халық сені жамандап, ой мешок Алтын Ордада өзбектерді әкеу керек екен дедің, оның ташкентте жүрген деген сияқты сөздер естігенде жылауға тура келеді кейде. Анандай ғой, сен егер 10 рет ұтып бір рет жеңілсең,
жеңгендерді көрмейді де. Есептемейді. Иә, жеңілген бір сәтін айтады. Ана бір айтады ғой, бір қария ақпарақ қалып қара точканы көрсетіп, шәкірттеріне көрсеткен екен, "Не көріп тұрсыңдар?" деген кезде, "Қара точка, қара точка" деген кезде ана жылап жүрді қария. "Не болды ұстаз?" десе, "Сендер мына ақпарақты көрмедіңдер, мына қара точканы көрдіңдер." Елдерде сондай жасаған жақсылықтарыңды бағаламайды, бір тағана қателесеңдер, соның естерін сақтақ болады. Сондықтан қара точка көрмейді. Сондықтан жаңағы жаман жақсылықтың деген сияқты ғой, жаңағы негізінде іште байландырып жақсы айтылған да сол әңгіме ше негізінде. 2011 жылы жарық көрген Алдар Бөсе сериалында басты рөлді сомдаған актер кім? Дәурен. Дәурен Сейтқазин. Серғазин. Сейтқазин. Молодец актер, өзім сыйлаймын сол жігітті. Өнер жолын Арман деп аталатын дуэтте ән айтудан бастаған әнші кім? Қайрат Нұртас. Нұрмұқасан. Қайрат Нұртас емес пе Арман айтқан? Дуэт Арман деген дуэт. А, кім ғой? Қосқанат пен Гаухар. Қуандық пен... Қуандық па? Альбина ма? Кім еді? Ғазизхан Шекербек. Өміріңізде қандай ессіз әрекет жасадыңыз? Ашуға ерік беріп, бір ұрып қойған кезім болған бұл. Қатты. Бір бала. Сол қателесіп кетті. Болмайтын бірден ерегіс болып кетті. Мен негізі көшеден сабырлыға танытамын да көбіне. Сол жерден осы бір бірдеңеден настроение болмай шықты, бірдеңеден настроение болмай шықты. Бір анау алдына шығып қалады да, маған бірдеңе-бірдеңе дейді, мен де бірдеңе-бірдеңе дейді. И, кәдімгідей, көшеде ұйықтатып кеткен кезім болады. Кешірші жатты, көріп отырсаң. "Қимай сені барамын" әнімен танылып, бүгінде қазақ эстрадасының жарық жұлдызына айналған әнші кім? Қимай Мерутспаева. Бос уақытыңызды қалай өткізген ұнайды? Бос уақытымда мен сразу спорт залға жүгіремін, тренировка істегенім ұнайды. Одан шаршағаннан кейін шай ішіп отырып, соткіш құлағым дейді. Соткіш құлағым деппін ғой, е-мая. Басқа емес. Айтып қойғансың ғой деп. Просто мен балаларға соткіш құламаңдар, соткіш құламаңдар деймін ғой. Мен кесіп тынайыншы. Жоқ, соткіш құлағанда кейде керек мәліметтер қараймын. Кітап оқимын. Мен жоқ жерде айтамын. Кітап оқимын. Жоқ, оқимын. Иә, оқимын. Көрдім. Таяғашы деген кітапты алдым жақында. Оқып бітіріп қалдым мысалы, күшті. 2019 жылы жарыққа шыққан «Станция судьбы» фильмде басты рөлдерді кімдер ойнайды? «Станция судьбы»... Атын біліп тұрмын, просто түрін көрсетсеңіздер, не етем? Атын айта алмаймын. Ай, түрін біліп тұрмын деген. Түрін көрсетсең, атын айта алмаймын. Ой, кім еді аты? Атын көрсетсің, түрін. Орысша сөйлейді көз көп. Ана қызда бюро шашты, короче, атын білмеймін мен. Кез келген адам жасап көруге тиіс нәрсе не? Негізі менің ойымша, кез келген адам жасап көруге тиісті нәрсе адамның өзінің жүрегінің қалауын істеу керек деп ойлаймын. Мысалы, көп адамдар бірдеңені тәуекел етуге қорқады, содан кейін көп нәрседен қағылып қалады. Сондықтан да өзінің көңілі қалайтын нәрсені тиісті қылып және соны міндетті қылып өз маманының шебері болуға болады деп ойлаймын. Иә, сырымның сөзіне қосыламын. Және де спортпен айналысыңдар. Өтірік, қазір спортпен айналыспай жүрген адамдарға айтамын, сразу спортпен айналысыңдар. Спортпен айналысқан адам нан тауып жейді. Қандай жағдай болса да. Сол спортпен айналыссаң, біреуді ұрмасаң да ешкіммен таяқ жемейсің де, бір жақсы жер. Физически де мықты боласың, не жағынан да мықты боласың, қара жұмысқа да, не жұмысқа да деп бастағасың. Негізі жан жақты болады. Өлмейсің ғой спортпен айналыссаң. Көңілдеріңізден шықты ма? Өте тамаша. Сіздердің де шақырғандарыңызға рахмет. Білім деңгейіміздің қаншалықты деңгейде екенін біліп қалдық. Үйге барып тағы ізденіс үстінде боламыз. Жаңағы жауап бере алмаған сұрақтар болса, халықтан кешірім сұраймыз. Енді біз өнер жолындамыз ғой деп айтасыз. Қатысушыларға 3 бөлім бойынша 30 сұрақ қойылды. Жалпы қорытынды ұпай 10-да 13. Бұл бағдарламада Сырымбек Тұрсын жеңіске жетті. Сізді ұялтқан сұрақ. Махаббат жайлы сұрақтар. Мен спортсмендерге махаббат деген нәрсе көп жараспайды деп ойлаймын, өйткені біздің махаббат груша, біздің махаббат кантел ғой негізі. Эстафетаны кімге жолдайсыздар? Мағжан Тұрысқа жолдаймыз, және де Шерхан. Шерхан. Бірназар. Қалалында. Қалалында жігіттер дайындалды, тоғыр үйреніп алыңдар кішкене. Мұхтар Әуезов театрының мықты актерлары. Мағжан Тұрыс, Шерхан, Бірназар. Мен ұттым бұл неде, сондықтан мен сырымға өзімнің үнемді айтамын. Ұтып, ән айтып бер. Ой, ән айтқан емес қой. Мен қосыламын, давай. Давай, досым жігітше. Қара көз. Ең алғашқы сүйген қызым, көктемі жазы менен күзін қысын. Армандап жыл мезгілін қалай күтсем, ол да менің көптен күткен аққу құсым. Алтыным менің. Қайда кеттің? Жақсы, сау болыңыздар.